20-ға жуық киноға түскен екенсіз. Сізді көбінесе мынау Шымкенттік режиссер Серік Талас ағамыздың фильмдерін көп байқаймыз. Басқа жақтан ұсыныс жоқ па, әлде бізге беймәлім қандай да бір себеп бар ма? Себептер көп, ұсыныс түсіп жатыр. Бірақ ең бірінші маған сценарий керек. Маған оқиға керек. Және сол оқиғада орындайтын менің рөлім қандай? Сараңдық деген нәрсе бар да бізде. Мысалы, мемлекеттен бөлінген қаржы болсын, демеуші тауып түсіріп атқан кино болсын, сол кинодан саған берілетін мөлшердегі ақшаны толық бергісі келмейді көбісі. Я, сол мөлшердегі ақшаны бізге бергісі келмейді, ұстап қалады, немесе тегін түскеніңді қалайды да. Дүкендегі сіріңкенің де бағасы бар ғой деймін да. Ең арзан сіріңке ма бізде? Сол бір сіріңке 5 теңге, 10 теңге тұрады ғой деймін да. Ол сіріңке, мен адаммын және сенің дүниеңе жан бітіруші, сенің дүниеңді ары қарай халыққа жеткізуші актер мен. Сен қалай олай маған отношение жасайсың деймін да? Қалай ондай қарым-қатынас жасайсың сен? Бір күні телефон соғады бір қыз. Аға салмасыз ба, иә? Күлкібазарда қалым жанасыз ба? Иә, мен. Бірінші Аңшарда ойнаған. Иә, мен. Осында кино бар еді, азында тез келіңізші дейді ғой. Тоқта, қай жерге барамын? Осында жерде біз Шымкентке келіп, Алматыдан келіп кино түсіріп жатырмыз дейді. Сен кімсің? Мен осы жаңағы ненің ұйымдастырушымын, администратормын. Сол тез келіп, не, халатыңыз бен врач болатын студентіңіз бар ғой, басыңызға киетіндік, ашкеңізді кез киіп кеңіз жазына дейді ғой. Сосын қарындасым, кім бұны түсіріп жатқан деймін? Не туралы кино? Сонда осы уақытқа дейін сен соған түсетін адам дайындамағансыңдар ма сендер? Жоқ, сізді деп ойлап жүргенбіз дейді. Ойласаң бір күн, екі күн, үш күн бұрын хат жазып, ең болмаса бір хабарласып, аға сіздің уақытыңыз бар ма? Менде пландарым бар ғой, жоспарларым. Мен оны бір кісілік танытып, бір мен әртіспін, маған алдыма кел деп атқан жоқпын. Сен шақырсаң мен келемін ғой саған. Сосын бағасын келіс. Неше сағат түсіресің? Неше күн түсіресің? Неше уақытың боласың менің? Менің бағам мынандай. Сен не дейсің? Мен не деймін? Сосын сценарий бірінші жүрді кезекте. Мен не айтамын ол жерде? Аузыма келген ноттайын ба? Ертең соны көріп халық мені, ей немене ана киноға түскенсің? Сен әжептәуір киноға түсіп жүрдің ғой. Немене ана түспеші ондай киноға десе де біртүрлі болып қаласың. Сондықтан да таңдап түсу керек те рөлді де. Дұрыс, ана актерға жаңағы қиын, оңай деген рөл болмайды дейді, бірақ жақсы жаман деген рөл болады негізі. Сол себептен жаңағы қызға айтамын ғой, қарындасым айналайын, мен сен маған қалай қарым қатынас жасап жатсың? Сен мен кім? Мен адаммын ғой, кім болса адам сияқты бір сөйлесші сен менімен дейді. Мен сені құрметтеп жатырмын, мен қай жерге барайын деп жатырмын, сен бірінші ондай киімің бар ма жоқ па сұрасай сен бірінші. Алып кел ана үстіңе киімің. Мен оны мен театрдан аламын ғой киімді. Менде ондай киім жоқ, мен театрдан өзім жұмыс істеп жатқан әзілқ сияқты театрдың директорынан сұрап аламын. Бір күнге хат жазамын оны. Бір күн бұрын, екі күн, үш күн бұрын аламын. Өйткені басқа спектакльге біреу съемка әкетіп қалса, мен оны таппай қаламын ғой. Сен бірінші білсей менде ол киім бар ма жоқ па. Сосын ол рөлді мен ойнағым келе ма келмей ма соны сұрасай бірінші. Жоқ, келе беріңізші, осы жерде шешеміз дейді ол бәрін. Сериал түсіріп жатыр екен. Көп жерлерде мысалы Алматыға да шақырады. Сценарий түсірейін. Бірден ұнамайды ғой. Болды, одан кейін мен ақшасымен де келіспеймін оның. Сценарийі ұнағаннан кейін ал қай күндері түсіресің? Мына күндері, мына күндері. Менің күндерімді қараймын. Жаңағы күндерімді ашамын да, сөйтемін де қараймын дағыны. Мына күндері мына күн болады екен. Бара аламын немесе бара алмаймын. Ал енді ақшасын келісейік. Еңбегім бар ғой менің. Бала шағам бар асырап отқан. Ақшасын келісейік. Ақшасын келіскен кезде мяулай бастайды. Мяу, мяу, мяу дейді сосын. Болды, айнай. Қойшы, мяуламай қойшы дейді. Болды, маңдай мазан қашып кетті. Қоя қой деймін, басқа адам іздей бер. Келесі сауал. Өмірде сіз қабылдай алмайтын нәрселер бар ма? Ұнатпағанда қолыңнан ештеңе келмейді ғой. Жаңа айттым ғой, иманның алты шарты бар деп. Сол иманның алты шарты бары, жақсылықта, жамандықта бұл Алладан дейді да. Жақсылық келсе қуанып шүкір ету, жамандық келсе, жаңағы қиыншылық келсе сабыр ету да, Аллаға сабыр ету. Алла сабыр, мен түсінемін, сенен келді, мен сабыр етушілерденмін деп солай істеу. Енді келеңсіз, жағымсыз нәрселерді көргенде әрине кез келген мұсылман, кез келген адам, ол мұсылман болсын, мұсылман болмасын, кез келген адам одан жиренеді. Мысалы, ал бірақ енді жиреніп тұрып, ей сен ондай не деген нақұрыссың, малғұн, не істеп тұрсың деудің қажеті жоқ. Оның қажеті жоқ. Жирендің ба? Міне балаңа, қызыңа көрсет, көрдің ба қандай дұрыс емес нәрсе істеп тұр. Сен одан ғибрат ал. Ойпырмай, ертең мен де осындай нәрсе істеп қалсам, адамда жиіркене деген ғой менен деген сияқты ғибрат ал. Өзіңе сабақ ал. Ол сабақ. Анау жағымсыз нәрсе сабақ. Енді біреулер сұрайды, саясатқа не дейсіз? Жалпы мынау қазіргі қоғамда дін туралы не дейсіз? Саясатқа неме араласпаймын? Саясатқа араласпаймын. Өйткені мен саясаткер емеспін, оның маманы емеспін. Саясат бізде былай жалпы айтқанда мен саясатқа ризамын. Мен саясатқа ризамын, қазіргі саясатқа. Неге? Бар мүмкіндік бар бізде. Тек жалқаулық болмаса
Biz barлык нерсеге кол жеткизүүгө болот. Саясат жаксы. Аузыңа келген айтып атсың, ойыңа келгенди айтып атсың. Саган эч ким келип бир төнүп, сен не деп атсың деп аткан жок. Мисалы, башка мамлекеттерде президенттин атын айтууга коркат. Мисалы, а бизде оңды, солду, тилди салага чыгып, келсин, келмесин оң сол жиберип атабыз. Бул дурус эмес негизи. Элдин саясаты эркиндик берип койгон да адамдарга. Эркинбиз. Динин сунасаң, кай динди сунасың? Негизи исламдан башка диндин баары жок го энди булай караганда Алланын алдында чыккан аброй жок. Ислам дини ке уста. Мисалы, кай динди сунасың, кай мазхабпен жүрөсүң, кай жамаатпен жүрөсүң, кай домдо үйдө тургун келет, кай машина мингин келет, кай шетелге кыдыргын келет, тоскоол жок. Мисалы, биз неге барган кезде Өзбекстан адамдар келди. Биз канча жыл күттүк кой бул жанени дейт. Кажылыкты дейт. Биз күткөндө жокпуз аны. Мисалы, мен касымдагы Шымкетчоодо Дәурен. Ол баратын бармайтын болды, бармайтын болды. Біз шыққан күні баратын болып қалды. Қара, ойына келген күні барады да ол. Барғысы келсе барады, қажылыққа барғысы келмесе қоя салады да. Сонда елде тұрып сен кімге өкпе айтасың? Ал мына Өзбекстаннан келді, жылап отыр ғой, біз мен келе алмайтын шығармын, бұл жерді көре алмайтын шығармын деп ойлап едім дейді үлкен кісілер. Бізде жастар да жүр, үлкендер де жүр, оларда жастар жоқ келіп атқан. Үлкендер сұрап ала деген кезегін айналайын көрімнен төрімнен көрім жақын тұр берші маған мынаны сен жассың ғой әлі сен деп жалынып ал оны берсе жастар бермесе ол да жоқ сондай өмірде елде өмір сүріп жатып сондай демократиялық жаңағы нарықтық өзіңнің кез келген саудаңды анау жаңағы қылмыстан басқа нәрсені істеп жатқан нәрсенің бәрін қылмысыңды да істеп күн көріп жатсың ғой бізде айналайын ау мысалы да жемқорлықпен де өмір сүріп жатсың біреудің ақысын жеп малын ұрлап кісі тонап та өмір сүріп жатсың ғой біздің елде дұрыс ұсталғандар қамалып жатыр заң алдында жауап беріп жатыр ал ұсталмағандар шалқым өмір сүріп жүр ғой мысалы соңына түсіп алып жатқан жоқ қой ешкімнің мысалы да соны қарап отырсаң не өкпе айтасыңдар деймін да сол себептен кез келген жаңағы сіздің сұрағыңыз бойынша айтайын жағымсыз әрекетке көзқарасым тек содан ғибрат алу болды алла тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады екен жаңағы уахи жіберді ғой сен әлемді өзгерте алмайсың сен ескертушісің деді мен өзгертемін деді керек десең адамзаттың асылы абзалы пайғамбарымыз өзгерте алмаған әлемді алла өзгертуші ол келеңсіз нәрсені алла түзеуші мысалы да тек біз содан ғибрат алуымыз керек кез келген жақсылықтан да жамандықтан да ғибрат алуымыз керек сол менің көзқарасым енді өнеріңізге оралайық жалпы мынау күлкі базар телетеатрының көп қойылымдары қазіргі таңда анау тоқал алу тақырыбына жиі келіп жатыр ғой өзіңіз де жаңа сөз басында айта кеттіңіз қазақстандағы нөмір бірінші тоқалтанушы тоқалтану академиясының академигі профессор ғалымжан әлкентауи ибн түркістани шымкенттің айналасы бұл ретте айтыңызшы мына өзіңіздің көп әйел алу тақырыбын жалпы қолдайтын болып тұрсыз ғой иә жасырын болмаса өзіңізде неше әйел бар енді бірінші мынау сұрағыңыздың басынан бастайын сосын жаңағы соңына қарап сұрағыңызға жауап берейін біздің атам қазақтың сөзі бар жаңағы жесірін жылатпаған жетімін жылатпаған жесірін біреудің есін қаратпаған бізде бір жесіргеншек пайда болса ақсақалдар жиналған сөйткенде ғана екінші е үшінші не төртінші қылып ағайындардың арасында өздері қосқан неге ана бала өз ағайыны өз қанының туысқанның ортасында өссін ұрса тепсе өзінің туысқан жаңағы несін тепсін ұрсын айтады ғой енесі тепкен құлының еті ауырмасын дейді өз құлының тепкен биенің мынау құлынына ештеңе етпейді ал дәл солай басқа тепсін сындырып қабырғасын қайыстырып жібереді мысалы да сол сияқты өзінің ағайынның өзінің бауырының көкесінің әкесінің аға інілерінің ортасында өскен бала ол жетім бала болып есептелмейді неден шықты менің өмірім жалпы жеке өмірім осылай басталған әкем 4 жасында қайтыс болды анам 24 жасында 5 баламен жесір қалды 4 қыз 1 ұлмен мен сол 1 ұлмын 4 қызмен қалды сонда жұрттың бәрі мына өмір не болады деді ғой бітті тынды деді енді әкесі өне өтті мыналардың бәрі қирап қырылып бет бетімен кетеді деді ал бірақ ырзық несібе беруші алла еді да енді ол кезде союз кезі еді ғой адамдар алладан кейін ырыс несібе иә алла деген нәрсе жоқ ол жерде құдай саған не жаздық деді ғой бәрі бұл бес баланың жетім қалғандай ал қазір сол әкесі барлардан ата анасы барлардан жағдайым күшті да өзімнің мысалы өмірімді алатын болсам ең әуелі мен дәл сондай жанұяда тәрбиеленгенмін менің әкем 82 жылы дүниеден озды не болды жаңағы производственный травма дейді производственный не дейді чп дей ма сондай дейді енді содан қайтыс болды дағаны 34 жасында мен 4 жастамын ол кезде сонда ағайын туғандар бәрі бірігіп менің әжем нағашы әжем екеуі во главе аталарымыз қайтыс болып кеткен
Солар келіп тағана менің әкемнің туған інісі, қазіргі әкем, соған қостыған анамызды. Осы үрдістің не деген даналық. Әйтпесе сол кезде адамдар намаз оқымайды. Намаз оқығандарды соттайды. Ата-әжелеріміз тығылып оқиды, естіп құптап қойып. Біз тыңдап отырамыз, не айтып жатыр деп. Сол атеизм заманы кезінде салт-дәстүрді қалай ұстанған? Қараңыз да. Салт-дәстүрді қалай ұстанған? Сол салт-дәстүрдің арқасында мен өз туысқандарым арасында әкемнің бар жоғы білмей өтіп кеттім. Осы күнге солай келе жатырмын. Ес сол әкең сағынбайсың ба? Сағынбаймын әкемді. Әрине, әкем өз туған әкем қасында болған қалар едім, бірақ мен әке неге мені тастап кеттің? Бізді кімге тастап кеттің деген өкініш, сағыныш болған емес. Неге? Қазақтың салт-дәстүрі соған бағынған ата-аналарымыз, соны ұстанған әжелеріміздің арқасында әуелі мен өз ұямнан еш жаққа кеткен жоқпын. Мысалы, Алла білет, анамыз енді жас қой бізде. Басқа бір ер азаматқа тұрмысқа шығуы мүмкін еді, бірақ оның қолында мен кім болар едім? Ол қамқор болар ма еді сондай? Ол сондай қамқор болар ма еді, болмас па еді? Или тепкіде өтермем. Өгейлік көріп өмір бойы. Жаңа қорада, шөп қорада немесе мал қорада қонып жатар ма едім? Немесе қаңғып кетер ме едім? Немесе мен өткізіп жіберер ме едім балалар үйіне? Мен әңгіме қайда жатыр? Ұрпақты ойлау осы. Мен ұрпақты ойлаған анау екі әжеге мен борыштармын. Ал оны көрсетіп кеткен Алланың ақ жолы, бұл шариғат бұл біздің. Көрдіңіз бе қандай? Енді қараңыз. Содан мен қазір өсіп өндім, содан ұрпақ тағы тарады, мен қарындастарым бар, бауырларым бар. Өсіп өндік, Аллаға шүкір. Мынау әкеміз мен анамыздың сол үлкендерді тыңдауының арқасында. Қазір жастар тыңдамайды. Жастар тыңдамайды қазір. Қолын бір сілтейді де, қазір қыздар кетіп қалады. Ей, мына қайның тұр, қайнағаң тұр, қосайық. Қоғасың ба дейді. Қазір ше. Сөйтеді барып орнат, ана баланың тағдыры тәлкекке түседі. Өйткені біз енді ер азамат қанша болғанмен де, біз өз баламыз болмаса, бізде ол инстинкт ол, Құдайдың беріп қойған. Өзің қаның болмаса, басқа қаннан пайда болған балаға қараң келмейді. Мысалы, арыстандар сондай ғой. Бір прайд дейді, үйірлі. Жаулап алған кезде арыстанды өлтіреді де, одан туған күшіктің бәрін өлтіріп тастайды. Біз енді өлтірмесек те, оған жақсы қарай алмай дегеніміз ғой. Бізде сондай инстинкт. Енді ол ілуде біреу, жүрегінде иманы күшті, сондай тақуа болмаса, ана мына адам өзін бауырына баса алмайды біреуді бауырын баласын. Әйел заты баса береді ол. Ол аналық мейірім толып тұр ғой. Міне содан келген кезде, мысалы менің әжем, әкемнің анасы үшінші әйел. Анамның анасы бесінші әйел. Ал енді қараңыз, енді тоқал мәселесіне қарсы келетін, тоқал деген сөзді мазаққа айналдыратын, осы аналарға тіл тигізіп жүргендер өзіне тіл тигізіп жатыр. Неге? Өйткені қазақ, әр қазақ тоқалдан туған. Е, сен тумасаң да анаң туған, е, әжең туған, е, әкең атаң туған, әйтеуір туған, сенің әулетіңе қатысты кез келген жақының жанашырың сенің осын өткен өмірден өткен болсын, қазіргі бары болсын, тоқалдан туған. Дұрыс, бәйбішеден туғандар да бар, бірақ төрт әйелдің қараңыз, бәйбіше 5 бала туса, тоқал 5-5-ден 15 бала туады. Ал қазақта қазір көбейте алмай отырмыз. Мысалы да, сол себепті енді көп жерлерде айтады, тоқал туралы айтыңызшы, тоқал туралы айтыңызшы, қанша әйеліңіз бар, қанша жұбайыңыз бар деп. Осы мен айтамын да, бұл тоқал мәселесі айтатын мәселе емес. Бұл істейтін мәселе деймін да, жасайтын мәселе. Бұны айта беріп кайф алма бұны. Сен жасап кайф ал деймін да. Кайфы не бұның? Сен сауап жасап жатсың. Сен ал, жесірген шекті ал. Бала шағасымен қап кеткен сауап үшін ал. Сен отырған қызды ал, оқыған, білім қуып, отырып қалған қызды ал. Ана 10-шы кластың қызын аңдып отыр ма, ана колледждің қыздарын. Бізде бар ғой 50-ге 60-қа жақындаған көкелеріміз. Тоқал алам дейді анау. Жаңағы 17-18 жасар қызды аңдып отырады. Бұл нәпсі. Бұл нәпсі. Сосын Аллатта тағы оны туғызбайды ғой. Мағаза қызықты. Е, тұрмай қойшы сен дейді. Сонда бұл жерде Алланың разылығы жоқ. Ноль. Ешқандай Алланың разылығы жоқ. Алланың разылығы сен ұрпақ әкелу үшін бір әйел затына немесе бір отырған қызға бір жесір келіншекке қамқор болу арқылы ғана Алланың разылығына ие боласың. Солар арқылы саған ырыс немесең төгіп береді. Енді бағанағы сұрағыңыз осы жерде жауап табылды. Кризис кезінде, карантин кезінде сізге кризис келген жоқ па? Қаржылық жаңа қалтаңыздан ұрған жоқ па деп жатсыз ғой? Міне, кризис жоқ. Алланың разылығында кризис болмайды. Ырыс несімен Алла төгіп береді. Өмірің сүр. Ең бастысы әділ соны бөліп бер әрқайсысына. Әңгіме соны. Бұны айтып жатырмыз, неден көрсетіп жатырмыз. Мен бұны көрсетудің мақсатым бір әйел затын төмендету емес. Ер азаматтарды жоғары көтеріп,
тоқал дегенде мазақ ету үшін емес, мына қазақты көбейту керек. Мысалы, бір әйел затымен зина жасаса, ер адам 700 жылдық азабы бар екен ақыретте ше. Бұл біріншіден азаптан құтқарады бізді. Екіншіден нәпсіңді тыяды. Үшіншіден Алланың разылығы бар, төртіншіден бұл жерде ырыс несіп, бақ дәулет бар. Ана бала шағаның немесе анау жаңағы жұбайлардың арқасынан не деген ырыс несіп кетеді адамға. Мен Алла соны береді. Мысалы ана бар ғой пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламға бір жігіт келіп, жағдайым болмай жүр, не кәсіп істесем болады дегенде, үйленіппен бала шағаң бар ма? Жоқ, үйленбегім. Ой, үйленсесін. Қалай сен үйленбей ырыс несіп сұраған Алланы дейді. Сөйт үйленеді десе, одан сайын жаңағы жағдай түсіп кетеді. Екіншісін ал дейді ғой пайғамбар. Біріншісімен жетіспей жүрген, оңбай жүрген жігіт екіншісін қала алады. Ал енді пайғамбардың сөзіне қарсы келу жоқ. Ол Аллаға қарсы келу. Екіншісін алады, одан сайын жағдай түсіп кетеді төмендеп. Күндерін күнде жағдайы жоқ оқ боп көшеде кетіп бара жатса пайғамбар көріп қалады саласам. Ой, не ұнжырған түсіп кеткен? Сіз айтқасын алып ем үшіншісін. Көшеде қалдым мына, көшеде жүрмін, үйге баруға бет жоқ. Солай болды ма? Онда сен төртіншісін ал дейді ғой. Шок анау. Жігіт енді өзім елестетем бойынша да шок болды ма болмады ма білмеймін. Сөйтіп төртіншісін алады да ғана жаңағы жігіттен ешқандай хабар болмай кетеді. Бір кезде шығады ғой, пәлен қалада бір бай шықты. Есепсіз малы бар. Кім екен десе, баяғы пайғамбар сарсам ал деген төрт жұбай ал деген төртіншісін. Сөйтіп төртіншісі қолынан киім тігетін, ол кезде адамдар киім тігіп сатып алады ғой. Қазіргі магазинде самсы тұрған жоқ. Киім тігетін фабрика ашқан ғой. Қарасаңызшы, бір дәрежеге жету үшін, бір байлыққа немесе бір жақсылыққа жету үшін кішкентай қиындықтан өту керек та. Көрдіңіз ба, ана жігіт қиындықтан өтті, көшеде қалды, көшеде жатып дуана болып кетті қайыр сұрап. Ал сөйтіп жүрген кезде төртіншісін алып еді, сөйтсе бағы төртіншісінен екен да. Ал сол төртеуі жаңағы үшеуіне үйретіп, төртіншісі киім тігуді үлкен фабрикаға айналып түкірсе жерге, аспанға ұшады дейді түкірігі. Енді өз фантазиям ба? Енді байыған. Міне сол сияқты нәрсе, бұл біріншіден азабынан, ең бірінші Алланың азабынан, тозақ отынан құтылу. Бұл ең қаһарына шығып кетпеу, некелеп алу. Екінші сауап. Үшінші қамқорлық. Бұл жерде қазақты көбейту, санын көбейту, қазақтың елін жалпы қамқорлық жасау, жалпы соның ішіне кіреді бәрі. Бесінші ырыс несібе ғой. Ырыс несібе. Міне жан жақты. Мысалы біреулер айтады, әйеліміз рұқсат бермейді. Ей, сорлы байқұс. Ей, әйелден рұқсат сұрамайды еркек. Ер адам әйелден рұқсат сұрады ма, ол еркекті қасиетінен, ер азаматтық қасиетінен айырылады ол. Бітті, ондай көрген жігіттер оны қоспаған баяғыда. Жаңағы разведкеге соғысқа алмаған, ей, сен бір қатын рұқсатсан, бір соғысқа жаңа қалшы. Ойбай, ей, назияң таста, аттан түс, аттан түс, мазақла деген. Неге? Оның әйелінен рұқсат сұрап отқанын көріп болған бір жерде. Көрдіңіз ба? Содан кейін ол еркекке санамайды оны. Болды, біттің, сен өлдің, өлгенің артық. Әйеліңнен рұқсат сұрағанша өлгенің артық сен. Әйелмен ақылдасу керек. Бәйбіше, осында істесем, ақыл қоссай, қалай қарайсың десең, ол бөлек әңгіме. Алла сол үшін қосты саған. Ақылдасып шешіңдер деді, өзім білемге салмай. Ал ана жерде не ғой? Не алсам бола ма? Неге барып келсем бола ма? Бітті. Сен ер азаматым демек қойдан кейін. Шалбар шеш та, ұзын юбка киіп ал да, ары қарай әйелдің жұмысына кірісіп бастай бер. Ана қазақта атамыз айтқан ғой, құдайдан қорыққан зор болады, қатыннан қорыққан қор болады деп. Қор болады деп жүр небір азаматтар. Миллионер жігіттер жүр. Тиынын ақшасын оңды солды шашып, сауналарға шашып, харамға шашып, ойындарға шашып, сонда не бір өзінің әйелінен қорқады. Мен тоқал алайын, мына дүние асып тасып жатыр. Көбейтейік қазақтың санын, тағы бір жесір әйелге немесе отырған қызға бір қызға тағы бір сондай бір қамқор болайын мен десе бітті, ана жолып тынап ойбайлап шыға келеді. Көрдіңіз ба? Өйткені ол жігіттер Алланы ұмытты. Алла да оларды ұмытты. Қатын мен әуре қылып қойды. Маған айтады да, қалай осылай айтасыз, қорықпай, сенен басқа ешкім айтып жатқан жоқ осы қазақстанда дейді. Біреу айтып қалады да жын болады дейді. Сен тоқтамай айтып жатсың ғой бұл туралы дейді. Мен айтамын, мен әр құптан намазда Алламен отырамын деймін да, деген связьға шығамын, посредниксіз прямой шығамын да, Алла бәрін жеңілдетуші өзің. Мен бір сорлы бишара құлыңмын, қолымнан түк келмейтін, менің абыройымды көтерші, менің ауыртпалымды жеңілдетші. Баяғыда хандар сөйтеді деген, мықты елдің хандары нөкерлермен жаңағы қуаққа қарлармен таудың немесе айдаладағы бір жерге барады дегенде, қалың жыныс орманға кіріп кетеді дегенде, осы жерде қалыңдар, менің қазір бір шаруам бар,
деп кіріп кетедіген да, аттың үстінен өзі нақтыр деген жерге, мен мен сорлымын, осындаймын. Аунай деген топыраққа, батпаққа аунай деген, суға секіре деген, ана жерде соғылып, орылып, өзін өзі, міне, Алла, менің шаңның тозаңдай да, сенің алдында құным жоқ, менің түгім де жоқ, мынаның бәрін сен бердің, енді осыны ұстап тұруға маған мұрсат берші, Алла, мен ертең бара жатқан жауып, шауатын мені елімді оңай бағындырып берші, Алла, дей деген да, жуынып, шайынып, қайттан жаңа киімін дұрыстап киіп алады деген да, түк болмағандай, атына мініп, нөкерлерімен елге қайтады, ертең ананың қақпасы өзі ашылып жатыр дейді ғой, жаудың қақпасы. Мынаның арасынан не деген Алламен сияздың күштілігі. Байланысты үзбеу керек. Байланысты үздің ба? Байқайсың өзің. Мен кейде бір апта болып қалады ғой. Байланыс жаңағы дұғаны тоқтатып қаласың ғой, байқамай енді. Шаршап келесің, тез намаз оқисың, жатып ұйықтап қаласың. Үйде байпшаң. Тасыр түсіреді дейді ғой. Бірдеңені қойып қалады. Айтып қалады жаңағы. Оппа, жүгіріп барасың қайтадан. Кешір Алла. Әйеліңнің ұрыспауында кезде не деп тұрсың сен? Папа кетті бәлеге қалдың. О, шайтанға да сол керек еді. Әбіліске сол керек. Ал сен соны сездің ба? Әйелің саған бетіңе баждаған, баң жете қалды ма? Тез бардағаныңыз, дәретіңді алдан, екі рәкат намаз оқыды. Алла болды, болды, түсіндім, түсіндім. Ұмыт кеттім, кешір, кешір, Алла кешір. Бір апта уақытым болмай кетті. Немесе 3-4 күн үзіліп қалады, дұғам үзіліп қалады. Алла кешірші, кешірші. Айналып кеш, не олап отқанын көресің. Момент береді результатты. Момент береді. Басымнан өтіп отырмын, мен оны күнде көріп отырмын. Сондықтан да мен қазақтың жігіттеріне айтамын. Дінің болмаса, денсаулығың болмаса, шамалы дүниең, артық дүниең болмаса, тоқал мәселесін қозғамай ақ та қой, қатыннан қорқып жүре бер. Сен дін болмай, сен ал мысалы Құдайдан қорқсаң, бүкіл әлемді қорқытып қояды. Құдайдан қорқшы, Алладан. Мысалы қараңыз, мысалы Ердоғанды қараңыз. Намаз 5 вақт намаз түгел қари. Алла аузынан түспейді. Бисмилламен бастайды әрбірісін. Ей, не деген империялар алдында бас иіп, санасы отыр. Іштеңе істемей отыр. Халқы көп, экономика көтеріліп кеткен, сондағысы бір Алла деген үшін ғана. Міне, мәселе осы жерде. Осыны істемейміз ғой, сөйтеміз де өкпелейміз. Ақым жеп қойды, өйтіп қалдым дейді. Сен Алладан сұрасай, Алла саған бәрін шешіп береді ғой. Ғалымжан аға, енді мынаны айтыңызшы, тоқалды кімдер алу керек? Бай ма, иманды ма, батыр ма, қандай жігіттер алу керек жалпы? Бұл тоқал мәселесінде өте сақ болу керек. Бірінші жүректе иман болу керек. Алламен байланыс күшті болу керек. Ең бірінші дінің мықты болу керек қой. Неге? Өйткені шайтан әйел жақта. Ау баста хауанамызды шайтан азырған жоқ па? Адам атаға келгенде қуып жіберді. Хауанамызға келгенде азғырылды. Содан бері әйел заты азғырылуда келе жатыр. Егер ер азаматтың діні мықты болса, анау әйелдің арқасынан шайтан қашады өзінен өзі. Ал әлсіз болса, немесе имансыз болса, онда қатынның айтқанын істеген істеген. Өйткені шайтан мініп алады, қатынның айтқанын істетеді ол. Ол ілімі күшті шайтанның. Ол өйткені бүкіл періштелердің ұстазы болған кезінде. Алланың қаһарына ұшырап қуылып кеткен. Білесіз өзіңіз. Сондықтан да бұған өте сақ. Сосын шамалы жауапкершілікті сезіну керек. Жауапкершілікті сезіну керек. Мысалы көп бауырларымыз байқап жүрмін. Алаттағана шамалы қиындық туылса, ысырып тастап жатыр да талақты бере салады. Ей, астапыралла, Алланың алдына барасың ертең. Талақ мәселесі өте қиын. Алла рұқсат бергенмен ол өте қиын мәселе. Сен тағы қандай жағдайда бере басың талақты? Әшейін қиналып қалбең болмайтын. Бүгін қиналасың, ертең сені күтіп тұр ғой жақсылық. Сен өтіп кетсең мынадан. Жоқ, қиналып кет, барш. Бәйбішем жететін жақта. Дейді тағына, қанша қазақтың қызы сорлап қалады. Бір бала, екі бала туылады да, далалаға батыр қайтадан. Қалымжан аға, бізге арнайы уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге көп-көп рахмет. Тұшымды ой тұғырлы пікір өте көп айтылды. Алла абырой биігінен түсірмесін аға. Біліп айтамыз, бір жерде білмей айтамыз. Егер теріс айтып қойған, мынау қате айтып қойған, артық айтып қойған жеріміз болса, мен мына көрермендеріміздің кешірім сұраймын. Әуелі Алладан. Өйткені пендеміз ғой, қателесеміз. Ой, қызып кеткен кезде, арқаланып кеткен кезде тоқтай алмай қаламыз ғой. Сол сияқты мен де әуелі Алладан кешірім сұраймын, сосын мына халықтан кешірім сұраймын. Білімсіздікпен, ілімсіздікпен бір асыра сілтеп, жоқ нәрсені бар деп, бар нәрсені жоқ деп айтып болған болсам, Алла кешірсін, сіздер кешіріңіздер.